Ұлт жоспарын және мемлекет басшысының сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты жолдауын жүзеге асыру мақсатында еліміздің сот жүйесі мен сот төрелігінің сапасын жақсартып, халықтың соттарға сенімін арттыру бағытында бірқатар ауқымды іс-шаралар жүзеге асырылуда. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының жоғары соты Қазақстан Республикасының азаматтық процестік кодексіне соттар жұмысының заманауи форматтарын ендіру, артық сот рәсімдері мен шығындарын қысқарту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңының жобасы әзірленді. Қазіргі кезде толықтай азаматтық процестік кодексі олардың жаңағы құқықтарын, міндеттерін жаңағы азаматтық процестік кодексінің 456-3 және 456-4 баптарының толықтырылды. Мұнда нормалар қылмыстық процестік заңнамада бұрын қарастырылған еді. Кодекс толықтырылған 187 баптың бірде бірінші бөлігінің баптың үшінші бөлігінің талаптарына сәйкес талқылауды барысында аудио және бейнежазба осы кодекстің 19 бабының 7 бөлігінің қағидаттары бойынша жүзеге асырылады. Оларды сақталуын кейінгі пайдалану тараптардың жоққа шығарғанда, яғни кінәлі адамдарды сотқа құрметтемеушілік білдіргені үшін жауапқа тартылуға негіз болып табылады. Яғни жаңағы аудиоға жазғаннан кейін оны кейіннен шығарып, жаңа басқаша қылып шығарған жағдайда насихаттап, жаңағы оларды былайша айтқанда сынаған жағдайда ондай кезде жаңағы соны қолданған тараптар олар жауапкершілігі бар екенін ескертіліп отырды. Енгізілетін өзгерістер мен толықтырулардың мақсаты сот процесінде істің толық және уақытылы қаралуын қамтамасыз ету, соттар жұмысының заманауи форматтарын ендіру, соттағы цифрландыруды одан әрі дамыту, артық сот рәсімдері мен шығындарын қысқарту, сондай-ақ процеске қатысушылардың жауапкершілігін арттыру, дейді Түркістан облыстық азаматтық сот істері жөніндегі сот алқасының төрағасы Түгел Бегімбетов. Жоба бойынша Қазақстан Республикасының азаматтық процестік кодексінің 15-ші бабының 4-ші тармағы 1-ші бөлігімен толықтырулар қарастырылғандығын жеткізді. Оның ішінде өз бастамасы бойынша істі мән-жайларын тараптардың мен бірге талқылауға, тараптардың құқықтарын, ұстанымдары мен ұсыныстары мен дәлелдемелерін нақтылауға, іс бойынша дәлелдемелерді уақытылы және толық жинауға, олардың зерттелуге, жәрдемдесуге, сондай-ақ азаматтық істі жүргізу міндеттеріне қол жеткізуге бағытталған өзге де іс-әрекеттерді орындауға құқылы. Бұл бұрынғы заң бойынша азаматтық процестік кодексінің 15-ші бабының 3-ші бөлігінде сот тек қана өз бастамасымен дәлелдер жинауға толық босатылған еді. Ал енді қазір керісінше сотта толықтай істі құжаттарды жан жақты тексеріп, жан жақты тараптармен бірге құжаттарды жинайтын деген өзгеріске енгізіп отырды. Алайда тараптардың уәждері өтініш хаты бойынша оған көзделген тәртіптер қажетті материалды алуға жәрдем көрсетеді. Бұрын мысалға сот тарапынан хаттар жолданбайды, себебі тараптар екінші жаққа мүдделі деп ойламас үшін қазір тараптарменен толықтай талқылау жүргізіп, тараптардың керекті құжаттарын да өздері хат арқылы алдырып, олар бойынша бір шешім, яғни заңды тараптарға дұрыс шешім қабылданады деген мақсатта жұмыс жасалады. Бұдан бөлек сот оның ішінде өз бастамасы бойынша мән-жайларды талқылауға, тараптардың құқықтарын, ұсыныстарын, дәлелдерді нақтылауға, зерделеуге, жәрдемдесуге барлық толық мүмкіндік беріліп отыр. Істі созбалаңға салынбай уақытылы қаралуын қамтамасыз етудегі тағы бір тиімді норма істі бір соттың жүргізуінен алып басқа сотқа беру тәртібі қаралған. Кодекстің 34-ші бабының екі тарапта сот айқындалған соттылықпен келіскен жағдайда олардың жазбаша өтініш хаты бойынша істі бір соттан екіншісіне беру ұйғарым шығарылғаннан кейін дереу жүргізілетін туралы 5-ші бөлікпен толықтырылған. Түгел Бекбайұлының айтуынша мұндай өзгерістер мен толықтырулар сот процесінде істің толық және уақытылы қаралуын қамтамасыз етеді. Кодекс толықтырылатын 187-ті 1-ші баптың талаптарына сәйкес сот іске қатысатын адамдар, куәлар, сарапшылар, мамандар, аудармашылар, сот талқылауы барысында материалдық және цифрлық ақпарат жеткізгіштері бар техникалық құралдары соттың рұқсатымен ғана пайдалануға құқылы. Яғни бекерден бекер сот, егер де соттың барысында олар заңсыз рұқсатсыз пайдаланған жағдайда сот оны жаңағы хаттама толтырып алып қоюға құқысы бар. Яғни тараптар рұқсатпенен ғана жұмыс жасайды да.
Егер жаңа олар өздерінің керек болып жатса, техникалық жағдайға байланысты жаңа аудио видео записьтер керек кезде, ол соттың рұқсаты болса, егер сот рұқсат берген жағдайда оны толықтай түсіруге мүмкіндік бар. Мысалы, ұмытайдылған істер бойынша Азаматтық процессуалдық кодексінің 144-ші баптың 3-ші бөлігінде қолданыстағы норма сол бөлікте көзделген жағдайларда істі талап қою үшін іс жүргізу қағидалары бойынша жалпы тәртіптік қарау туралы ұйғарым шығарғанға белгіленсе, енгізілетін өзгерістерге сәйкес істі талап қоюшы ісін жүргізу қағидаты бойынша қарау көшетіні, яғни талап қою бойынша қайтадан қарап шешім қабылдай береді. Сол себептен бұл жерде жаңағыда істі талқылап болып, қайтадан ұйғарым шығарып, оны қайтадан бұзып өзгертіп жүрмейді, осыған байланысты. Яғни жаңағы жеңілдетілген ойнатылған істерді қарауды да одан сайын оңайлатып отырған істі қарауды. Бұрынғыда жаңағы бірінші шешім қабылдап, одан кейін ол шешіммен келіспеген жағдайда тараптар сол шешімге біз қатыспады, келмеді деп оны бұздырып қайтадан қарап жатпай, кейбір істер бойынша мысалға облыстық алқада келіп, алқада қаралып жатқан жағдай бар, соның алдын алу мақсатында. Яғни бұл да жаңағы сотқа келген азаматтардың уақытын үнемдеуге мақсатты болып отырды. Сондай ақ Түркістан облыстық азаматтық сот істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Түгел Бегімбетов заң жобасындағы Қазақстан Республикасының азаматтық процесстік кодексіне енгізілетін жекелеген өзгерістер мен толықтыруларды жұртшылық назарына жеткізе отырып, оларды талқылауға белсенді қатысып, азаматтық көзқарасын танытуға барынша үлес қосуға шақырды. Түркістан қаласынан Жандос Семір, Медет Бірәлі, Тұран Түркістан.